Төтенше жағдайлар басқармасындағы брифингке өртті мемлекеттік бақылау бөлімінің инженерлері Азамат Алимов, Айгүл Қоғамбаева және алдын алу тобының бас маманы Майгүл Хамитова қатысты. Басты тақырып – қысқы мерзімге дайындық, жылыту маусымында өрт қауіпсіздігін сақтау. Мамандар үйлерін пешпен жылытатындарға қатты отынмен жылынатын монша қызметін көрсететіндерге аса мұқият болуларын өтінеді. Бізді қатты отынмен жылытатын жайлар қызықтырады, яғни пеш жағылатын. Оның ішінде тек тұрғын үйлер ғана емес, пешпен жылынатын моншалар, гараждар және тағы басқа құрылыс түрлері. Тағы бір айтатыны, жыл басынан бастап төтенше жағдайлар басқармасының құтқарушылар қызметі мен өртпен күрес қызметі 893 оқиғаны тіркеді. Ал 2015 жылдың осындай уақытында 867 оқиға тіркелген. Биыл азғана басымдық бар. Сонымен қатар электрлі жылытқыштар қолданатын жайттар да кездесуде. Екібастұзда жеке меншік үйлер секторларында пешпен жылынатын жеке меншік моншалар көбейді. Кей уақытта олар тәулік бойы жұмыс істейді. 2016 жылы осы уақытқа дейін моншаларда болған өрт саны 10-ға жетті. Олардың бәрі өрт қауіпсіздігін сақтамағаннан болып отыр. Керекті талаптар орындалмаған. Ағымдағы жылы тілсіз жау өрт салдарынан 6 екібастұздық о дүниеге аттанған. Тағы екеуі зардап шеккен. Айта кетуіміз керек, былтыр өрт кезінде адам шетінемеген екен. Қайтыс болғандардың ішінде бірі үйдегі пештің дұрыс жанбауынан түтінге уланған, тағы біреуі зардап шеккен. Төтенше жағдайлар басқармасының мамандары өздерінің ескертпелерін тұрғындар дұрыс түсінсе екен дейді. Өрттің төтенше оқиғалардың алдын алу мақсатында көптеген шаралар атқарылуда, олардан ауылдықтарда тыс қалдырылмаған. Жақында ғана кезекті айлық соңына жетті. Осы уақыт аралығында Екібастұз өңірінде 3748 үйді аралап түстік. Соның барысында өртке қарсы нұсқамаларды айтып, түрлі жадынамаларды тараттық. Жалпы таратылған халық саны 8500 адам. Халықпен 43 жиын өткізілді. Оларға 1380 адам қатысса, оларға да өрт қауіпсіздігін сақтау туралы жадынамалар үлестірілді. Бұқаралық ақпарат құралдарында 18 мақала жарияланды. Полиция қызметкерлерімен бірлесе отырып, 28 рейд ұйымдастырылды. Төрт түрлі жадынамалар шығарылып таратылды. Қар ерте түсіп, жылыту маусымы да басталып кетті. Сондықтан төтенше жағдайлар басқармасы өрт қауіпсіздігін сақтау ережелерін айтып, жеке меншік үйлерді аралауларын жалғастыруда. Түнгі суықтан қатып, күндізгі жылудан еріп жатқан қар суы көктайғаққа әкелуде. Ол жағынан да сақ болыңдар деп ескертеді төтенше жағдайлар басқармасының мамандары. Жалпы биыл енді қыс тез, биыл ерте түсіп жатыр. Сондықтан да қазір аяз да бар кішкентай. Содан кейін қазір көктайғақ. Осы енді жалпы тұрғындарға айтарым, сақ болыңыздар, 112-ші телефон нөмірін естен сақтап жүріңіздер әр уақытта. Абай болыңыздар, күн суытқан кезде, егер сонда шұғыл жұмыс болмаса, онда алыс жолға шығудың қажеті жоқ. Тіпті шығар кезде де әр уақытта құлақ қағыс болып, теледидардан, мына газет журналдан оқып отырыңыздар. Өрттің басты себептері адамдардың өздерінің салғырттығынан орын алатыны мәлім. Мас күйінде темекі тарту, темекі қалдықтарын өшірмей тастау негізгі басты себептер. Оған қоса сөндірілген тасталған темекі қылтималарға түсу салдарынан да орын алған өрттер тіркелген. Сондықтан мамандар ескертеді, мұқият болыңыздар деп. Оны біз де қолдаймыз.